Шетел жаңалықтары. Нигерияның Майдугуру қаласында жанкешті ланкес жарылыс жасап, 13 адам қаза тапты. Тағы 10-дағаны жараланған. Жергілікті басылымдардың хабарлауынша жарылысты 3 әйел жүзеге асырды. Олар жанкешті белдіктерін бірінен кейін бірі іске қосқан. Әзірге қастандықты ешкім мойнына алған жоқ. Жалпы Нигерияда 2002 жылы пайда болған Боко Харам радикалдық тобымен күрес жалғасып келеді. Елге шариғат заңын енгізуді көздейтін бұл қарулы топтың қолынан 10-дағаны мың адам қаза тапқан.